Татлы тушлер мевсімі. Хан бек ойлу. Екінші қысым. Екі күн шерді жүре, бұл сөзге жевап тапа алмай. Енді көйге чықайым, білкі көйді жевап берген олур, деп тұшыне. Көйге кете, чоқ кете, амма кенеде алтыға жевап тапа алмай. Сон бір озен четінден кеткенде, дере жуып отырған бір қартыны көре. Селам беріп, оның янына бара, ве өз өзіне. Айды, шу қартан да сұрайым, қартлар бойлы шелеріні біле тұрғанлар, дей, ве ондан сұрай. Қарт, алтыны не яптың? Дей. Қарт түшіне, алелем, қаз олмады. Ве айта. Алтыны тарттым, создым. 12-ге етіштір алмадым. Дағларыны бұвақ басты, ашағасына тумақ чөкті. Дегірменім де бозылды. Алым пек мешкіл олды. Дей қарт. Везір бұны ешіткенінен өз өзіне. Мына ұшымды рас кетірдім, бұндан сұрап огренмек керек. Деп қарт қап. Қартым, келсе бір сигар яқайық да? Деп қартыны чағыра. Қарт оның янына келіп отыра. Қарт, алтыны не яптың суаліне жевап олажақ сөзлерінің манасыны не я? Дей везір. Эй, оғлым, оларының манасы пек бағалы. Көчін етер ма? Дей қарт. Сен қорқма, мына саңа бір кесе алтын, тек шының манасыны айт. Дей везір. Қарт алтынларыны көріп айтмаға қарар бере. Алтынның манасы алты айдыр. Алтыны тарттым, создым, 12-ге етіштір алмадым. Дегенім, алты ай чалыштым, 12 айға етіштір алмадым дегенімдір. Дағларыны бұвақ басты дегенім, мына башымның сашылары да ағарды дегенімдір. Ашағысына туман чөкті дегенім, көзірім аруф көрмей, туманлы көре башлады дегенімдір. Дегірменім бозылды дегенім, ағзымда түшім қалмады дегенімдір. Ебетті бұндан сол менім алым мұшкүл олажағды оғылым. Дей қарт. Шай қартым, шай, доғырысы айтасын, мұна сізге бір да кесе алтын. Деп қартынен сағылқлашып кете. Қайтып, қаныға келе ве алтының жевабыны айта. Доғырысыны айт, бұны кімден өгрендің? Дей хан. Филан көйде бір тірей жуған қарт бар, ондан өгрендім, дей везір. Сен бар да, шу қартыны мұна ал да кел, дей хан. Екінші күні, везір текрар бұ көйге кете, қартын тапа ве оңа. Қарт, сізні хан шағыра. Қарт қорға өз өзіне, хан мені не епачақ екен? Йоқса везірден алтын алғаным үшін қабатлай жақ олай екенім? Деп қорқа-қорқа ханның ұзырына келе. Селам беріп көре, хан аяққа тұрып, она қош келді айта. Бұйырыңыз қартым, отырыңыз, деп ер көстіре. Қарт өз өзіне ішінден, я Раббим қайрылы олса керек, іти бар аруф, деп қуана. Қартым, чағыртқанымның себебі сенің қомшын садыққа сені құдай олай жақ олам. Сен олардың қомшысы олған соң, сенден ләйқылы құда тапамадым. Сен бұма разылық берерсің ма? Дей. Қарт өзінің құда жіберелі жегіне севіні, разылық берер. Доғыр көйге қайта, ақшан қомшысы іштен кележе қарарда, оның ебіне бара. Селам беріп көре, ау қатыр сора шалыр. О, яқ бояқ лақырды еткен соң, қарт оның қызы Разияның қайда олғанын сорай. Анасы қызының тойға кеткеніні айта. Қарт бұл мұнасебетінен. Керчек, Разияге байның оғлы батырдан құда келген, дейлер. Насыл, разылық бердіңіз ма? Деп сорай. Қызының анасы. Йоқ, қомшым. Байның матөвіне берешек қызым йоқтыр. Өзіміздай фуқареге берешекміз. Тек башында ақылы олсын, дей қарт садыққа. Сен лақырды етмейсін садық, пек йорғынсын мүне,
Озум депек бош келмедим. Менде де бір құдалық бар. Деп озының хан тарафындан құда олып келгенін аңлады. Хан Разияны пек бегенгенін, оны 5-10 күн евелісі азбарда көргенін айта. Садықнен апайы. Бұ іч олайжақ шеймі? Хан бізің күбі фуқареден қыз алыр ма? Бұ янлыштыр, дейлер. Қарт бұйышының ақиқат олғанын айтып, оларыны қандыра. Ярынға қадар түшінмеге вақыт бере. Сон чықып кеті, екінші күні қарт бұрда келе. Разиеден, ана бабасындан разылық алады, ханға барып айты. Хан шу саат нишан шейлеріні еллай, ветой олачақ күніні қарарлаштыра. Қыр күн қыргеде той етелер. Татлы тушлер мевсімі.